Және мен осы видеоны аяқтаймын. Келесі видеоларда жолыққанша, аман сау болыңдар. Уф, наконец-то видео түсіріп болдым мен. Ема, о, мына жақта видео басталып кетті ғой. Бәріңе сәлем, қалайсыңдар, достар? Сендермен бірге Мейірбек, және мен қазір ғана видео түсіріп болған болатын едім, иә. Енді бүгінгі видеода ауылдағы өмірдің төртінші бөлімі. Ал кеттік, не қызықтар болатын, бірге көрейік. Осы видеоға лайктарыңды басыңдар, арнаға жазылыңдар, 2000-ға бірге тезірек жетейік. Кеттік, давайте. Иә, біздер бүгінге жоспарлаған заттарымыз көп. Әдеттегідей сындырып ала беретін болдық қой осындай заттарды, иә. Окей, терезеден шығып кетейікші, давай. Опа деп бассейнге бір шөгіп алайық. Вот, жүзіп жүзіп алайық дегендей осы бассейнде. Так, осы біздер кеттік ендеше. Мынау BMW мына отырамын дегендей. И сосын мына жақтағы көрмеген заттарымызды көріп қайтамыз. Яғни мына жерде бізде салон бар, машина салоны. Осыны көрейік қазір, не машиналар болады екен ішінде. Мынау обычный осы жерлерде жүретін машиналардан емес шығар, иә, мынаның ішіндегі машина. Бір өзгешелері болса керек десем, Мустанг тұр, Феррари тұр. Мынау қандай, мынау? 70 па мынау? Білмеймін, ал. Мынау бізде крузак па, не мынау? Білмеймін бұны. Мынау BMW сияқты бірақ, иә. Мынау BMW, иә. И бұл жерде о банкомат, банкоматты көрейікші. Так, о, бонус алдық біздер, 120 доллар. Кеттік, мынаның ішіне кірейік, кабинетке. Бұл жерде не бар? Ештеме жоқ, кәдімгідей кабинет екен, иә. Иә, енді мына жаққа баратын болсақ, біздер сатып алған машинаны бүйтіп айдап алып кетуге болатын жақ екен ба? Иә, солай болып тұр. Кеттік, оданша BMW-ға отырамыз да, тағы да көрмеген заттар, мына жақта талай заттар бар, көреміз қазір соларды. Осылай кеттік. Так, тағы нелерді көрмедік біздер? Давай, осылай бұрыл. И бізде мына жақта бассейн, иә, бассейн. Мына жерге тоқта. И бассейнге келдік, міне, біздер. Осылай кіреміз. Мына жерде тоже банкомат. Бұл жерде 59 минуттан кейін тоже алуға болады екен да. Мына есікке кіргенде былай былай барып, мынаны қараңдар, неше түрлі заттар бар екен, иә. Киім ауыстырып ауыстырып, и мына жерде жүзетін жер. Мынау бір адам шомылып жүр ғой мына жерде. Үлкен бассейн екен, иә, шыны керек, өте керемет. Өйстіп шомылып шомылып, и, короче, отырып алуға болады өйстіп. Так, біздер жата берсек, уже кеш батып бара жатыр керек. Так что мен тыныш қана былай шығып кетейін. Вот, енді біздер не істейміз? Так, бізде мынау пляжға келіп қалыппыз. Шомылып жатыр адамдар, бірақ сағат түн, түн болып жатыр ғой, е, 23:15. Бугатти мына жерде, мына жерде Кадиллак, Кадиллак па, Рейндж Ровер ма, неше түрлі машина. О, Камаро, Камаро. Ана жерде Ламборгини кетіп бара жатыр. Камаро. Вот, вот, осылай бұрылайық. Камаро деген маған ұнайтын машиналардың бірі. Топ машина ғой бұл Камаро. Үйге келдік біздер, ал. Мынаны қойып кете салайық осы жерге. Мен машинамсыз қайтып келіппін ғой. Любой машинаны айдап, иә. Жарайды, бізде үйде, үйде обычный үй. Не істейміз енді? Осындай түн болғанда ұйықтамағанда. Ұйықтайық, давайте.